Солтүстік Қазақстан облысында экологиялық мәселелерді шешуге арналған жол картасы әзірленді. Ол 2025 жылға дейін жүзеге асырылады. Жаңа жоба 7 бөліммен іс-шарадан тұрмақ. Олардың дені ауаны ластайтын заттардың көлемін азайтуға, көгалдандыруға, су ресурстарына зиянды әсерді төмендетуге және қатты тұрмыстық қалдықтардың полигонын заңдастыруға қатысты болмақ. Әріптесім баяндасын. Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің бастамасымен әр облыста экологиялық мәселені шешу мақсатында жол картасы әзірленді. Оны өңірлік әкімдіктер бекітті. Ал жоба аясында орындалу қажет іс-шаралар мен жергілікті атқарушы органдар танысты. У нас очень актуальные больные проблемы. Солтүстік өңірде қатты тұрмыстық қалдықтарға қатысты өзекті мәселелер жетерлік. Алдағы уақытта Петропавл қаласы мен аудандарда қатты тұрмыстық қалдықтар полигонын ашып, заңдастыру жоспарда тұр. Әзірленген жаңа жол картасы өңірдің бірқатар күрделі мәселесін шешуге көмектеседі деген ойдамыз. Тағы бір мәселе ауа ластаушы заттардың шығарылуы. Петропавл жылу электр станциясындағы проблеманы шешу үшін Севказ Энерго акционерлік қоғамы соңғы 9 ай ішінде 200 миллион теңге жұмсаған. Бұл сомаға кей қазандық агрегаттарына 3-ші буынды батареялық эмульгаторлар орнатылды. Ол 150 тонна көмірді үнемдеуге және ластаушы заттар шығарындыларын 188 мыңға азайтуға мүмкіндік берді. По возобновляемым источникам энергии мы сегодня знаем, что у нас в области успешно реализуется. Бүгінде облыста биомассамен жұмыс істейтін қазандықтарды орнату тиісті деңгейде жүріп жатыр. Бұл жол картасына енгізілді. Айыртау ауданында жел электр станциясын салу жоспарланған. Сондай-ақ су ресурстарына зиянды әсерді төмендету үшін жаңа кәріз тазарту ғимаратын салу қажет. Кездесуде қатты тұрмыстық қалдықтар полигонын іске қосатын инвесторлар туралы да айтылды. Бүгінде олар өңірге келіп, құрылыс компанияларымен келіссөздер жүргізуді бастаған. Аяулым Жолмұханова, Анастасия Дранияк, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.